Бас ақпарат арнауы жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Швейцария президенті Ули Маурермен кездесті. Бұл Швейцария президентінің Қазақстанға ресми сапары. Ули Маурерді ақордада құрметті қарауылсап түзеп қарсы алды. Салтанатты рәсім барысында ұлттық ұлан оркестрі қос елдің әнұранын орындады. Ал кездесудің ресми бөлігінен кейін мемлекет басшылары шағын және кеңейтілген құрамда кездесулер өткізді. Тараптар саяси, сауда экономикалық, инвестициялық және гуманитарлық салаларда екіжақты ынтымақтастықтың жай-күйі мен перспективаларын талқылайды. Өзгеде тақырыптар. Мереке қарсаңында жолаушы нөпірі күрт артатыны белгілі. Биыл да вокзалда билет іздеп сабылғандардың қатары қалың. Кассаға бас сұғып билет сұрасаңыз, жоқ деген жауап жиі естіледі. Есесіне сіз іздеген қат-қағаз делдалдардың қалтасында бар. Тілшіміз Гүлзия Нақыпқызы да көпшілікпен бірге билет іздеп көрген еді. Жолаушы болдық, вокзал маңын билет іздеп шарладық. Кассада қаптаған кезек. Ал біз тікелей жол серіктерге орын сұрап бардық. Бірі екіншісіне сілтеді, ол басшысын күтті. Орын тауып бере аламыз деп тұрды да, жасырын түсіріп тұрғанымызды байқаған бойда диалог үзілді. Билет алуға талон алғанымызбен соңына жете алмасымызды біліп, жеке кассаларға жүгіндік. Көкшетау Қызылорда пойызына жоқ па? Негізі бұл бағыттағы билет 10 мың теңгенің шамасында, ал жеке кассада қызметкерлер оны 50%-ға қымбаттатып, ұрымтал сәтті ұтымды пайдаланып қалуды. Билеттің болмауы алыпсатарлардың жасайтын қулығына да байланысты болуы мүмкін деген жорамалды ресми өкілдер растады. Мәжіліс депутаттары да алыпсатарларға жазаны қатаңдату керектігін қадап айтты. Айыппұл жарты миллионға дейін көтерілуі мүмкін. Билет тапшылығы ең алдымен сол вагонның жетіспеушілігінен туындайды. Және де екінші бір үлкен проблема, үлкен мәселе ол алыпсатарлар мәселесі. Өздеріңіз білетіндей, бұл мәселе, проблема бізде бар, біз оны мойындаймыз. Алыпсатарлар көп жағдайда мына билетті өзіне немесе 3-4 адам аты жөнін сатып алады да, сосын вокзал кешенінен өздеріне керекті адамдарын іздеп, билет іздейтін, іздеп жүрген адамдарды тауып алып, оларға 5-10 есе қымбат сатады. Сондықтан да біз осы жылдың 1-ші шілдесінен бастап электронды билет сатудың жаңа жүйесін енгіздік. Мобиус жүйесі, бұл жүйе жаңағы алыпсатарларға қоятын бөгет болады. Бірақ бұл бастаманың бөгет бола алмай тұрғанын байқадық. Тағы бір көзге түскені, билетті әр адам өзі алатын терминалдар толып тұр. Тек бірде-бірі қолдануға жарамсыз. Касса қызметкерлерінің айтуынша, орнатылғанына бір жыл болғанмен, арада 6 айдан кейін бәрі жаппай істен шығыпты. Қызмет етуге жарамсыз қымбат құрылғыларды алып тастау үшін тиісті құжаттарды күтіп отырмыз дейді. Гүлзия Нақыпқызы, Аят Дүсенбаев, Марат Диханбаев, Хабар 24. Украинада жыл сайын 60 миллион жолаушы темір жол қызметін пайдаланады. Ал жаңа жыл қарсаңында қарбалас арта түседі. Ресми статистика мәліметтеріне сай, бұл кезеңде 2 миллионнан астам адам темір жолмен саяхаттайды екен. Өткен жылы билетті сатып алудың онлайн жүйесі мұндай жүкті көтер алмай істен шыққан. Ал биыл жағдай қалай болмақ? Айда Қыдырбай тарқатады. Украинада темір жол билетіне бағаны мемлекет бекітеді. Пойыздың ыңғайына қарай баға саясаты сәл өзгеруі мүмкін. Дегенмен Европа және ТМД елдері бойынша Украинаның темір жол билетін ең арзан деп есептеуге болады. Мысалы, 1000 шақырым қашықтық үшін Украина пойызындағы плацкарттың құны 5 долларды ғана құрайды. Сәйкесінше, тек жаңа жылдағы мереке күндерінде Украина темір жолымен 2 миллионнан астам адам жол жүреді екен. Сондықтан бұл уақытта пойыз билетін сатып алудың онлайн жүйесіне де қосымша жүк артылады.
В прошлом году нагрузка на систему была очень большая. Өткен жылы жүйеге көп салмақ түскендіктен сайт істен шықты. Бұл ескі платформа ауыстырылды, сондықтан жолаушылар билетті еш бөгетсіз сатып алады деп ойлаймын. Ең бастысы сапарды алдын ала жоспарлаған жөн. Мереке қарсаңында әуе тасымалындағы қарбаласты арта түседі. Баға да осы кезеңде қатты қымбаттайды. Биыл Украинаның әуежайлары 20 миллион жолаушыға қызмет көрсеткен екен. 60 миллионға жуық адам Украина темір жолымен жол жүрген. Өкініштісі темір жол вагондары жаңармаған, сондықтан сын көтермейді. Әрі мереке қарсаңындағы жол жүру уақыты қолайсыз. Проблема возникает от увеличения спроса. Сұраныс көп, мәселе осыдан туындайды. Өкінішке орай, Украина теміржолдары тәуелсіздік жылдар бойы қажетті жолаушы вагон сатып алмаған. Ескі вагондардың саны екі есеге қысқарды. Сондықтан жаңа жыл алдында пойыздар кестесі ұлғайған мен жолаушылар ыңғайсыз уақытта жол жүруге мәжбүр. Тасымал саласындағы мәселені шешу үшін Украина инфрақұрылым министрлігі 2020 жылы 26 жолаушы және 2000 жүк вагонын сатып алуды көздейді. Несие ақша Европалық қайта құру банкінен алынбақ. Айта кетерлігі, Украина үкіметі 2020 жылдың 1 наурызынан бастап Ресейдің ескі вагонын сатып алуға тыйым салады. Бұл туралы шешім 2019 жылдың мамыр айындағы үкімет отырысында қабылданған. Аида Қыдырбай, Петр Барейко, Хабар 24, Украинадан. Оралдықтардың төлемей жүрген әкімшілік айыппұлдарының жалпы сомасы 124 миллион тенге. 8000 тұрғынның бюджетке борышы бар. Осы ретте полиция қызметкерлері борышкер жедел алдын алу іс-шарасы барысында үйді аралап айыппұл төлемей жүргендермен түсінік жұмыстарын жүргізді. Оған сот орындаушылары мен мемлекеттік қызметкерлер де қатысты. Айта кетерлігі, енді тұрғындар әкімшілік айыппұлдарының көлемін автоураган кешенінен біліп, сол жерде онлайн төлей алады. За первый день. Тек алғашқы күні борышкерлердің тұрғылықты мекенжайларын аралау барысында 24 тұлғаға барып, 21-ні ескерту бердік. Бұрын төленбегелген 220 мың теңге айыппұлға түбіртек толтырдық. Бұл тек бір күнде жасалған жұмыстар. Жастар арасында антиэкстремистік сананы қалай қалыптастырған жөн. Бұл мәселе ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің ұйымдастыруымен өткен республикалық тренингте көтерілді. Оған еліміздің әр түпкірінен өз ойын бейнеролик арқылы жеткізе білген білікті жастар қатысты. Әрі діни экстремизм мен терроризмге қарсы мәселе көтерген студенттер арнайы аталым бойынша бағалы сыйлықтармен марапатталды. Олар бұған дейін әлеуметтік желіде пост жариялап, бейнероликтер жүктеген болатын. Діни экстремизм қазіргі таңда тек қана Қазақстан үшін ғана емес, сонымен қоса жаһандық мәселеге айналып отыр. Яғни өз экстремизм деген сөздің өзі түп-төркіні кез келген дұрыс дүниені басқа бір жат ағымға, яғни дұрыс жаңағы теория негізінде басқа жаққа бұрып алу. Бізге саяси, діни тұрғыда бізге ақылды болу керек, және де оны дұрыс ойлау керек. Яғни қазіргі таңда көбінесе әлеуметтік желілерде таралған жарияланымдарды жаңағы егер де ол мемлекет тарапынан ол сайт жаңа тіркелмеген болса, оны оқымау керек, видеороликтер көрмеу керек. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Иракта ереуіл кезіндегі қақтығыстан 7 адам қаза тапты, тағы 78 азамат жарақат алған. Белгілі болғандай, бақилық болғандар оқ жарақатынан көз жұмыпты. Дәрігерлердің айтуынша, ереуілде зардап шеккендер резеңке оқпен көз жасаурататын газдан жараланған. Еске сала кетейік, Ирактағы үкіметке қарсы жаппай ереуіл қазанның басынан жалғасып келеді. Көшеге шыққан жұрт билік халықты қанап, жемқорлықтың жайылуына жол берді деп отыр. Жалпы ресми деректер бойынша бүгінге дейін елдегі шерулерден 325 адам көз жұмған. Португалия астанасы Лиссабонда мыңдаған полиция қала көшелеріне шықты. Тәртіп сақшылары шеруге қатысу үшін елдің түпкір-түпкірінен жиналыпты. Олар еңбек жағдайын жақсартуды талап етті. Бұған қоса тәртіп сақшылары жалақының төменділігі мен жеңілдіктердің жоқтығына наразылық білдірді. Айта кетейік, бүгінде португал полицейлерінің жалақысы шамамен 800 евродан басталады. Ал Польша мен Францияда дәл сондай қызметтегі тәртіп сақшысы 1300 евроға жуық табыс табады екен.
Испанияның жағалау күзеті Канар аралдары маңында 79 заңсыз мигрантты құтқарды. Олардың арасында балалар мен әйелдер де бар. Мәлім болғандай, олар 6 күн бойы теңізде қалқып жүрген. Қазір босқындардың барлығы Аргенеген портына жеткізіліп, медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Айта кетейік, Канар аралдары солтүстік Африка елдерінен ағылған босқындар легінің теңіз арқылы Европаға жететін негізгі транзиттік жол саналады. Соған қарамастан, Испанияға заңсыз өтпек болған мигранттар саны азайып келеді. Мәселен, былтыр ел аумағына 53 мыңнан астам мигрант кірсе, биыл оның саны шамамен 2 есеге қысқарған. Климаттың өзгеруі салдарынан алдағы 30 жылда әлемдік экономикаға 8 триллион доллар шығын келуі мүмкін. Британдық сарапшылардың жүргізген зерттеу нәтижелері осындай. Мамандардың пайымдауынша, бұл жаһандық түйткілден әсіресе Африка елдері, атап айтқанда Ангола, Нигерия мен Мысыр қатты зардап шегуі мүмкін. Сарапшылар сонымен қоса Бангладеш пен Венесуэлада қауіп төніп тұрғанын айтады. Есесіне зерттеуге сәйкес, климаттың өзгеруінің әсері ақшта аз байқалуы мүмкін. Дональд Трамптың бастамасымен мемлекет Париж келісімінен шығып кеткен болатын. Негізі, жер бетіндегі температураның көтерілуіне жол бермеуге бағытталған бұл құжатқа 200-ге жуық ел қол қойған болатын. Грузияда темекі бағасы көршелдермен салыстырғанда 2 есе қымбат. Бұл ел шылым бұйымдарына акциз мөлшерін европалық деңгейге жеткізу міндеттемесін алған болатын. Алайда баға қымбаттағаннан кейін темекі контрабандасы да күрт өсіп кетті. 2017 жылдан бастап Грузияда қоғамдық орындарда шылым шегуге тыйым салынған. Сондай-ақ осы мерзімде темекі бағасы 2,5 есе қымбаттады. Үкімет осылайша халықты жаман әдетінен айнытуға тырысып келеді, алайда қарсыластары бұл шаралар елде контрабанданың өршуіне келгенін алға тартады. Бәрі бір шылым тарта береді, сол себептен бұл жағдайды өзгертеді деп ойлайым. Соңғы кезде бағалар тым өсіп кетті, себебін білмеймін, бірақ қалтамызды қағып отыр. Зейнеткер болғандықтан қымбаттауына қарсымын. Бұрын қымбаттау темек тартатын едім, енді ең арзанына көштім. Бірақ олардың да бағасы өсіп келеді, бұл денсаулығымызға кері әсер етеді. Жалпы ел тұрғындарының 33% шылым шегеді. Бұл көрсеткіш бойынша Грузия әлемде 6-шы, ал Еуропада 2-ші орында тұр. Темекі қымбаттауының тағы бір себебі 2017 жылы болған салық жүйесінің реформасымен байланысты. Өз пайдасын бизнеске қайта инвестициялайтын фирмаларға салық мөлшерлемесі азайтылды. Осының салдарынан қазынаға түсетін түсім кемитін еді. Өкімет оның орнын толтыру үшін темекімен жанармай бағасын көтерді деп ойлаймын. Ресми статистикаға сүйенсек, темекі қымбаттағаннан кейін контрабанда мөлшерде өсті. Негізінен ол темекі 2 есе арзан тұратын көрші елдерден жеткізіледі. Дегенмен мамандардың айтуынша, бұл әлі үлкен қауіп төндіріп тұрған жоқ. Шамамен жылына Грузияда темекінің 500 миллион қорабы тәркіленеді. Бұл елде тұтынылатын жалпы мөлшердің 1%-нан кем. Ал осы контрабанданың кесірінен айырылған салық мөлшеріне келетін болсақ, ол шамамен 1 миллион лари. Бұл да асырдың айтуынша, темекіге акциз мөлшерін әрі қарайда көрсету жоспары бар. Бірақ бұл контрабанданың артуына әкелетін анық. Сондықтан мемлекеттің қылмыстың бұл түрмен күресті күшейтуге қосымша қаржы бөлуден басқа амалы жоқ. Ақбөпе Таңырберген, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Ташкент қаласында қазақстандық медицина күндері өтіп жатыр. 21-22 қараша аралығында көрші Өзбекстанға денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов бастаған 150-ден астам делегат сапармен барады. Шара екі мемлекеттің денсаулық саласындағы ынтымақтастықты нығайтуға бағытталған. Оның аясында тараптар өз тәжірибелерімен, инновациялық және технологиялық жетістіктерімен алмасады. Ауқымды шара Өзбекстандағы Қазақстан жылы шеңберінде өткізіліп отыр. Өткен жылы екі мемлекеттің денсаулық сақтау министрліктері ынтымақтастықтың жол картасына қол қойды. Қазірдің өзінде ақпарат, студенттерді алмасу, жоғары технологияны енгізу бойынша жетістіктерге қол жеткіздік. Алда денсаулық сақтау саласын цифрландыру мен медициналық генетика, биотехнология бойынша әріптестікті кеңейтуді жоспарлап отырмыз. Осыған байланысты екі елдің ғылыми орталықтары мен жоғары оқу орындары 20-ға жуық меморандумға қол қоймақшы.
Келер жылы Қазақстанда халықаралық ақпараттық технологиялық орталық құрылады. Бұл туралы келісімге Сеулде еліміздің ұлттық инфокоммуникациялық холдингі мен Кореяның ақпараттық қоғамды дамыту агенттігінің басшылары қол қойды. Қос елдің президенттері Қасым-Жомарт Тоқаев пен Мун Чжэ Ин де осындай орталықты ашуға үстіміздегі жылдың сәуір айында Нұр-Сұлтан қаласында келіскен еді. Қазақстанның астанасында IT орталықты құру жұмысы 3 жылға, яғни 2020 жылға дейін созылады. Оңтүстік Кореяның ақпаратты қоғамды дамыту жөніндегі агенттігі IT саласындағы халықаралық жобалармен 2003 жылдан бері айналысады. IT технологиялар орталығының көмегімен 4-ші өнеркәсіптік революция қарсаңында жасанды интеллект, заттар интернеті, 5G, үлкен дата, бұлт және басқа технологиялар сияқты алдыңғы қатарлы IT технологиялармен тәжірибе алмасу жоспарлануда. Сонымен қатар Қазақстанда цифрландыруға арналған жаңа технологиялар саласындағы жоспарды жүзеге асыру көзделіп отыр. Джуниор Евровижн 2019 байқауында еліміздің намысын қорғайтын Ержан Максим ақтық сайысқа қызу дайындалып жатыр. Польшаның Глевице қаласының арена стадионында ол арманнан қалмайын орындап қана қоймай сахнада шоу жасайды. Қазақстаннан бөлек 19 елдің өкілі байқауда бақ сынайды. Бүгінде олар бірге қосылып орындайтын қуанышыңмен бөліс әніне әзірлік үстінде. Ұйымдастырушы топ әрбір қатысушының камерамен жұмыс істей алуына аса мән беріп жатыр. Ержан Максим телевизиялық конкурстарда тәжірибесі мол болғандықтан камера алдында өзін өте еркін сезінеді. Оған қоса сары түсті киімі де әнші балапанның сахнада басқалардан ерекшелеп тұр. Репетиция көп дайындалам, әнге дайындалам, вокалға дайындалам, артындағы сюжетке дайындалам, қыздармен дайындалам, жәйде жағы киім бірге, басқа киім киінуге дайындалам, жәйде камералармен дайындалам. 6-1-5 сағат сол осы репетиция кетеді. Айта кету керек, байқаудың ақтық сайысы осы жексенбіде Хабар телеарнасында Нұр-Сұлтан уақытымен кешкі сағат 9-да көрсетілетін болады. Ержан Максим үшін дауысты бүгіннен бастап Junior Eurovision.tv сайт арқылы онлайн беруге мүмкіндік бар. Қазақстандық балуандар дәстүрлі Корея күресі бойынша турнирде өз күшін сынады. Есан округіне сайысқа 9 елдің спортшылар келді. Қазақстан атынан Вячеслав Бердута, Урмат Мүстіпаев, Ерболат Ташенов және Айбек Ағыбаев қатысады. Урмут Мұстапаев жарыстың бірінші кезеңін сәтті аяқтады, бірақ екіншісінде балуан Оңтүстік Корея өкілінен жеңіліп қалды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қазақстандықтар чемпионаттың ең ұзын бойлы қатысушылары. Балуан Ерболат Ашеновтың бойы 2 метр 5 сантиметр. 24 жастағы спортшы Ресейден келген қарсыласын жеңе білді, бірақ түрік палуанынан жеңіліп қалды. Ерболатқа кореялық дәстүрлі күрес ұнайды және ол сейірім бүкіл әлемде танымал болады деп сенеді. Ташенов дзюдодан спорт шебері, бірақ жарақатына байланысты бірнеше жылдан бері осы спорт турнирлеріне қатыспайды. Айырмашығы көп негізі, бірақ ол күресінің бірі, күрес бірдей болады, бірақ айырмашығы құмда күреседі адамдар. Ішкене формалары бөлек. И аяқтан ұстауға болмайды. Қарағандыда ұмыт болып бара жатқан ұлттық тағамдардың фестивалі өтті. Шараға 15 аспаз қатысып, бар өнерлерін ортаға салды. Әдетте Қазақтың асханасы десе, әуелі көз алдымызға ет пен сорпа, бауырсақ пен қымыз келеді. Дегенмен көшпенділер асының біз білмейтін сан түрі бар екен. Айталық зерттеушілер мен этнограф ғалымдар қазір қолданыста жоқ тағамның 200-ге жоқ түрін тапқан. Фестивальде соның біразы жұртшылық назарына ұсынылды. Көмбе, бүрме қарын, үлпершек, сырбаз, жоңқаның дәмі тілі үйреді. Ал жергілікті тұрғын Бақытты Қанафина болса, асауғымыз тілеу көже, ағырым, ашыған шалап сияқты сусынның 7 түрін дайындап әкелген. Тағы бір тартуы жауынгер тағамы. Ол жұқалап турап кептірілген жылқы етімен құрт. Етті сүрлеген, оны тұздаған, жанағында ненің бетіне, күннің бетіне кептіріп, қақтырып, міне,
жолға кетіп бара жатқан батырларымыздың әр қайсына осындай қанжығасына осындай қапшыққа салып байлап берген нарыққа шығаруы тағам ретінде. Себебі бұны жана біз жолшыбай жол жүріп бара жатқанда сатып алсақ та жана қолдансақ та қайнаған суға жаңағымызды құртымыз бұл болсын осы етімізді салып жіберіп бұқтырып алып ішсек қандай пайдалы. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпаратқа арна қосылып болсын.